ұлттық құрылтайдың бұған дейін үш кезегі өтті. Мынау 4-ші отырысы сізше несімен ерекшеленді? Батыстық демократияның көзімен қарайтын болсақ, бұл енді олар үшін жабайы болып көрінеді. Екеуінің бір айырмасын айтып беріңізші. Біз парламент бар жерде құрылтайды қандай институт ретінде пайдаланып отырмыз мысалы? Өзге отырыстарға қарағанда ақпараттандыру деңгейі жоғары болды. Оны мойындау керек. Ішкі саясат бойынша тұжырымдаманы қабылдаудың маңызы неде? Бізде саясат деген кезде көбінесе билікке талас деп түсінеді. Ішкі саясатта бұл бірінші рет болып тұр. Бұл біз үшін қуанатындай жағдай. Алдағы 10 жылдықпен елестеткенде бұл институт біздің қоғамға қандай ықпал әсерін беруі мүмкін оң жағынан? Бұл сұраққа жауап беру үшін осы сотқа дейін 3 құрылтай өтті ғой, отырысы. Сол жерде ұсыныстар қабылданды ма? Солар заң жүзінде бекітілді ме? Деген сұраққа жауап беру. Заңды не? Иә, заңдастырылды ма? Заңдастырылды ма? Парламентті бұл әлсіретіп қоймай ма, керісінше? Жалпы халықтық деген партия болмауы болашақта. Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін біз Алатау ақпарат медиа холдингінің студиясында арнайы сараптайым жобасында ұлттық құрылтай тақырыбын талқылағалы отырмыз. Білесіздер, наурыздың 14 күні амал мерекесімен қатар және көрісу күнімен қатар Бурабайда ұлттық құрылтай өтті. Онда қоғамдағы бірқатар өзекті мәселелер талқыланды, жаңа бастамалар көтерілді. Былайша айтқанда, ұлттық құрылтайдың дөбірі әлі басыла қойған жоқ. Сондықтан бүгін біз өзіміздің сарапшымызды Пердехан Шәмшиевті ұсыныс етіп, осы ұлттық құрылтайдың бірқатар өзекті тақырыптарына тоқталсақ деп отырмыз. Пердехан мырза, ең әуелі мынаны талқылағымыз келіп отыр. Мысалы, ұлттық құрылтайдың бұған дейін үш кезегі өтті. Мынау 4-ші отырысы сізше несімен ерекшеленді? Басты ерекшелігі неде болды? Ең басты ерекшелігі әр құрылтайдың өзінің негізгі тақырыптары болды. Сол тақырыпқа сай талқы жүрді мүшелер арасында. Одан кейін президенттің әр сөзінде де сол ерекшелігі байқалды. Яғни атап өтетін болсақ, бірінші отырыс Ұлытауда өтті. Ол тарихи жошылысымен байланысты болған соң сонда өтті. Онда көбіне саяси реформаларға мән берді. Енді бірінші отырысы біз бәріміз білеміз, қаңтар оқиғасынан кейін өтті. Сонда саяси реформаларды жедел жүзеге асыруға тура келді. Себебі бір жағы саяси дағдарыс, екінші жағы қоғамның талабы сондай болды. Иә, сол кездегі өзі қоғамның да бір күтіп тұрған үкіметтен билік жағынан естегісі келетін үміттенген тақырыптардың бірі де сол болды сол кезде. Иә, одан кейін екінші, үшінші құрылтайдың отырыстарында енді бізде ұлттық идеология тақырыптары көтеріле бастады. Бізде енді сарапшылар болсын, көз ашық азаматтар көбінесе сынайды ғой бізде ұлттық идеология жоқ деп. Сол идеологияны ретке келтіру, соны ұсыну, қалыптастыруға талпыныс болды. Яғни бұл әділетті Қазақстан. Одан кейін сол екі құрылтайда жаймен сол түсіндіре бастады. Билік қалай түсінеді? Яғни енді түсінікті, ол билік өзінен өзі ойлап тапқан жоқ. Ол жерде басым бөлігін құрылтайдың мүшелері ұсынған ұсыныстарымен қалайны ол әділетті Қазақстан. Енді соңғысында біз түсіндік. Биыл әділетті Қазақстан дегенде ол енді құқықтық мемлекет дегенді ұғынады екен. Бізде сол бағытқа бұрып жатыр қазір. Енді 4-ші отырыстың ерекшелігі мұнда көбіне қоғамда талқыланып жатқан мәселелерге жауап ретінде өрбіді. Президенттің әр сөзіне қарайтын болсақ, бұл бірінші салық реформасы, оған өте көп мән берді. Одан кейін экономикалық мәселелер. Онда өзге де мәселелер болды, идеологиялық, саяси мәселелер, ішкі саясат мәселесі, заң және тәртіп мәселесі деген сияқты. Одан кейін басым бөлігі әрине экономикаға арналды. Себебі бұл өзекті мәселе болып отыр. Одан кейін түсінікті білім, ғылым мәселелері, тарих мәселелері, одан кейін жасанды интеллект ерекше атап өтілді, цифрландыру мәселелері. Сол жағынан ерекшеленді. Жаңа сөзіңізден шығады. Мысалы, қоғамдағы өзекті мәселелер талқыланды дедіңіз. Біздің биліктің жоғары тармақтарында, мысалы, заң шығарушы органымыз бар да, парламент. Ол жерде халықтың қалаулылары дейміз, депутаттар отыр. Осы қоғамдағы өзекті мәселелерді ортаға салып, сол туралы заң жобаларын дайындауға
бір үлкен бір институт отыр. Осы кезде енді құрылтайдың құрылтай да бір өз алдына бір институт ретінде қалыптасып келе жатқан сияқты. Енді қалыптасты десек те болады. Екеуінің бір айырмасын айтып беріңізші. Біз парламент бар жерде құрылтайды қандай институт ретінде пайдаланып отырмыз мысалы? Иә, сұрағыңыз орынды. Енді батыстық демократияның көзімен қарайтын болсақ, бұл енді олар үшін жабайы болып көрінеді. Себебі екі институт бір-бірін қайталайтын сияқты көрінеді. Сырттай қарайтын болсақ, Бірінің бір бірін функциясын бір-бірі қайталап кететін сияқты болып жатыр. Қоғамда да америкалық түрлі бір көзқарастар айтылып қалады. Осы парламент тұрғанда бұл қандай қандай жаңа форма ұсынып отырмыз деген сияқты. Иә, америкалықтың көзімен қарайтын болсақ, мысалы еуропалықтың көзімен қарайтын болсақ, иә, осындай болуы мүмкін, бірақ бізде өзіміздің ұлттық ерекшелігімізді ескеруіміз қажет. Бұл бірінші ерекшелік. Яғни бізде құрылтай бұл дәстүрлі институт екенін бәрімізге мәлім. Яғни бұл бірінші ерекшелігі. Сондықтан мұндай институттар әлемнің кез келген елінде бола бермейді. Біздің өзімізге тән ерекшеліктер. Одан кейін екіншіден парламент бұл өкілді демократия. Яғни сіз бір депутатқа дауыс бересіз, депутат сіздің сөзіңізді сөйлейді. Сіздің пікіріңізді, талап тілектеріңізді билікке жеткізеді. Парламент үкіметтен талап етеді мысалға. Ал құрылтай бұл тікелей демократия институты табады. Яғни мұнда кез келген азамат қоғамдық белсенді болса, осында ене алады. Яғни ол жерде ротациялық жүйемен. Әрине бастапқыда бұл әрине түрлі сындар айтылды, қалай бұл жасатылады деген сындар айтылды. Билік өзіне ыңғайлы адамдар жинап алды деп айтады. Енді басты кезеңде бұл әрине сондай қоғамда белгілі азаматтарды ғана жинауға тура келді. Қоғамда белгілі азаматтарды. Ал енді бұл жақын болашақта бұл кез келген азаматтың кіре алатын институтына айналады. Мүше болатын. Осылай бір билікпен жаңа халық арасындағы бір тікелей пікір алмасудың бір алаңына айналуы мүмкін дейсіз. Енді жаңағы 4-ші отырысқа қайтып оралайық тақырыбымызды. Сіз сарапшы ретінде осы 4-ші отырыстағы бір ең бір айрықша бір ерекшеліктерді атаңызшы. Мысалы жаңағыдай ерекше тұстары деп нені атар едіңіз? Мысалы көтерілген бастамалардан тартып бір ерекше тұстар ретінде сарапшы ретінде нені көрсетесіз? Иә, мұнда өзге отырыстарға қарағанда көбінесе қоғамдағы талқыланып жатқан мәселелерге жауап болды. Бұл басты ерекшелігі. Бір жағы бұл биліктің бір диалогы сияқты да, диалогының жалғасы сияқты. Одан кейін ерекшелігі мұнда соның ерекшелігінің әсерінен салық реформасына байланысты, одан кейін экономикалық мәселелерге байланысты көтерілді. Одан кейін екінші ерекшелігі өзге отырыстарға қарағанда ақпараттандыру деңгейі жоғары болды. Оны мойындау керек. Жоғарырақ болды. Яғни бұнда сол отырыс болғанға дейін құрылтайдың секциялары бөлінеді өздері әр сала бойынша. Сол мүшелері бөлек-бөлек отырды, талқылады мәселелерді. Сол ашық бақта көрсетілді талқылап жүріп жатқанда. Яғни ол жерде президент әкімшілігінің өкілдері қатысып басшылық жасап, барлығы сол жерде 2 күн отырыс болды, яғни Бурабайда. Талқы болды. Онда мәселе ұсына аламыз. Бір өзекті мәселелерді алдын ала талқылап, ширатып алған сияқты болды. Әрине, олсыз болмайды. Себебі билік бәрін қабылдауға дайын. Бірақ жүйе дайын болмауы мүмкін. Жүйенің кейбір элементтері бар. Бұл билік деген бір тұлға емес қой. Онда көп азаматтар бар. Мысалға кез келген ұжымға да қарасаңыз, 10 адам болса, 10 адамның пікірі 10 түрлі. Мысалға осы құрылтайда тағы бір басты ерекшелік деп жаңа ішкі саяси тұжырымдама, ішкі саясат бойынша тұжырымдама. Бұның маңызы қандай болды? Осы туралы ішкі саясат тұжырымдамасын қабылдау туралы бастама көтерілді. Бұл алғаш рет болған жағдай. Осы ішкі саясат бойынша тұжырымдаманы қабылдаудың маңызы неде?
Бұның ішіне бәрі кіретін секілді. Мысалы идеологияда біздің мысалы ортақ жаңа әлеуметтік ортақ бір принциптерде осыған кіретін секілді. Осының маңызына бір тоқталып өтіңізші. Рас, басты ерекшеліктердің бірі сол ішкі саясат тұжырымдамасы қабылдау туралы ұсыныс жасалды. Яғни оған құрылтайдың мүшелері ұсынды. Құрылтайдың мүшелері белгілі саясаттанушылар бар, депутаттар бар, белсенді азаматтар бар, солар ұсынып, ғалымдар көбі. Ұсынып қана қоймай ұсынысты, сол идеяны сол өздерінің көзқарасындағы тұжырымдаманы дайындап әкеліп берген, көрсеткен басшылыққа, президентке. Біздің ұсыныс осындай, қағаз жүзінде мынандай болу керек деп. Әрине ол сол қалпында қалданып кетеді деп деуге ерте. Себебі ол әлі ұзақ талқыланады бұл процесс. Үкіметтің позициясы бар, одан кейін басқа да бар ұзақ келісімдердің нәтижесінде қабылданады. Бірақ сол қабылданғанның өзі, идеяның өзі өте өзекті, қажет. Осы мысалы қоғамға түсінікті болу үшін айтыңызшы, осы ішкі саясат тұжырымдамасы деген не деп түсінуге болады, мысалы түсінікті болу үшін? Сұрақ өте орынды. Бізде саясат деген кезде көбінесе билікке талас деп түсінеді ғой. Саясат деген билікке талас, талас тартыс екен деп түсінеді. Қитұрқы әрекеттер, заңсыз әрекеттер, кландар арасындағы қақтығыстар, немесе мүдделі топтар арасындағы қақтығыстар, немесе олигополия мен билік арасындағы қақтығыстар деп түсінеді. Бұл тұжырымдама сол ұғымды, саясат деген ұғымның ауқымын кеңейтпекші. Яғни саясат тек билікпен таласқа шектелмейді. Онда біздегі бағана айтып өттіңіз, құндылықтар мәселесі бар. Саяси құндылық, саяси әлеуметтік құндылықтар. Бұл бір. Екіншіден бізде өте өзекті ономастика мәселесі бар. Өте өзекті. Одан кейін мемлекеттік наградалар мәселесі бар. Мемлекеттік бұл идеология, жалпы идеология. Мемлекеттік наградалар мәселесін шешу бұл жемқорлықты шешеді. Сол саладағы жемқорлық. Бізде жемқорлық барлық салада бар. Мемлекеттік награда деген біріншіден жемқорлықты жеңеді. Егер осы мемлекеттік наградалар, одан кейін ведомстволар наградалары бар. Әр мысалға ұйымның, министрліктің өзінің наградалары бар. Тіпті жергілікті әкімдіктердің өзінің наградалары бар. Солардың бәрін реттеп бір жүйеге келтіру өте маңызды. Бұл біріншіден бағана айтып өттім, жемқорлық тәуекелін жояды. Екіншіден біздегі трайбализмді жояды. Бізде көшенің атауына ата бабамның бір есім берейік деген дүние бар ғой. Немесе бір рудың, бір батырының есім берейік деген сияқты. Бұл сол дүниені шешеді. Яғни осыны алдын алады. Жершілдікті, трайбализм деген сияқты барлығын осы мәселенің бәрін шешеді. Біздің көзімізге көрінбейтін дүние негізі. Бірақ оның барлығын жаймен шешеді. Ішкі саясат тұжырымдамасы осыған арналған. Яғни бұл мұндай біздің тарихта болмаған бұндай құжат. Бізде үнемі саясат тұжырымдамасы болған. Бізде бұл түсінікті. Ішкі саясатта қандай? Көпвекторлы саясат деген сияқты. Ал енді ішкі саясатта бұл бірінші рет болып тұр. Бұл біз үшін қуанатындай жағдай. Енді мысалы құрылтай қазір бір 4 отырыста да бір өзінің бір даму процесін көрсетіп келе жатқан сияқты да барған сайын. Мысалы осы жолда жаңа айтып отырсыз, алдын ала тақырыптарды ширатып талқылап, сосын былайша айтқанда негізгі отырыста бір өзекті ең негізгі мәселелерді ұсынды деген сияқты. Енді осы даму бір алдағы бір 10 жылдықпен елестеткенде бұл институт біздің қоғамға қандай ықпал әсерін беруі мүмкін оң жағынан? Бұл сұраққа жауап беру үшін осы сотқа дейін 3 құрылтай өтті ғой, отырысы. Сол жерде ұсыныстар қабылданды ма? Солар заң жүзінде бекітілді ме? Деген сұраққа жауап беру. Заңдастырылды ма? Заңдастырылды ма? Басым бөлігі заңдастырылды. Жобалар қабылданды ма деген. Басым бөлігі заңдастырылды. Біз қарапайым халықтың көзімен қарағанда заң шығару бұл оңай процесс сияқты көрінеді. Бірақ ондай емес. Заң ол ұзақ уақыт қабылданады. Ұзақ уақыт. Соған қарамастан қысқа уақыттың ішінде 22 жылдан бері біршама заңдар қабылданды. Қоғамға өте маңызды. Лудомания болсын, есірткіге қарсы заңдар болсын, тағы балалар құқығын, әйелдер құқығын қорғау өте көп
мәселелер осы құрылтайдың мүшелерінің ұсынысымен заң жүзінде жүзеге асып отыр, жарыққа шығып отыр. Осы арқылы ғана білуге болады оның қажет немесе қажет емес екенін. Енді бұл болашақта жойылып кетеді дегенге мен сенбеймін, онда өз басым. Оның керісінше дами беруі мүмкін. Жаңа бір формада қалыптасуы мүмкін. Сол жағы. Яғни бұл қазір енді бұл ұлттық деңгейде ғой. Ұлттық құрылтай. Енді соның бір менің ойымша бір аймақтық бір институттар пайда болатын шығар. Былай айтқанда, әр аймақтың облыстың өз ішіндегі құрылтай жиналып, облыстағы өзекті мәселелер талқылап жатса, мысалы бұл ұлттық деңгейде талқылағанымыз сияқты. Егер бұндай деңгейде дамып жатса, онда бұл институт мүмкін біздің қазіргі саяси жүйедегі, мысалы жүйенің қандай да бір өзгерістер енгізу мүмкін ба? Мысалы парламентті бұл әлсіретіп қоймай ма, керісінше? Парламент институтын сәл әсіретіп қоймай ма? Былайша айтқанда бір өзекті мәселе. Мысалы жергілікті жаңа айтып отырмыз, егер шынымен де осылай дамып, жергілікті мысалы өңірлерде жаңағы мәслихаттардың деңгейінде мәселелер талқылап жатса, мүмкін соған шешуге мәслихаттан да икемді бола түссе, мүмкін бұл мәслихат, парламент деген дүниелерді алмастырып қоймай ма? Геосаясатта күш балансы деген ұғым бар, яғни тепе-тең тежемейлік. Менің ойымша осы бір институтты енгізудегі басты мақсат сол парламентке күш қауқар жететіндей бір баламалы институтты қалыптастыру. Яғни бұл біріншіден бұл парламенттегі депутаттарға сын болады. Егер олар ұлттық құрылтай нәтижелі жұмыс істей берсе, бұл парламент депутаттарына деген сын болады. Яғни олар өздері ширата жұмыс істеуге мәжбүр болады. Бәсеке пайда болады. Саяси бәсекені қалыптастыруға деген әрекет сияқты, менің ойымша. Бұл бір. Екіншіден, біз енді 30 жылдық тарихымыз көрсетті ғой. Депутаттар ол тек халықтың мүддесін ғана емес, жеке мүддесін немесе партияның мүддесін ойлап кетуі мүмкін. Ондай кез келген жағдайда болуы мүмкін. Парламенттік республикалар қайда барғанын біз көріп отырмыз ғой. Мысалға, Грузияда қандай нәтижеге жетті, одан кейін қандай кері әсерлері болды. Мысалға, тағы өзге мемлекеттерде бар, әсіресе бұл посткеңестік елдерінде кері тәжірибе көрсетіп отыр. Кемде-кем бір парламент республика нәтиже көрсететін. Сол депутаттарға деген сын бағана айтып өттім. Одан кейін олар жеке мүддесін немесе партияның мүддесін қозғап кетпеу үшін ортақ бір тақырыптарға бүкіл қоғамды жұмылдырып отыратын әлсін-әлсін ортақ мәселелерді шешіп, мүмкін бір кейбір мысалы талқыланбай ұзақ уақыт басылып қалған тақырыптар, бір мәселелер ол шешіліп кетпейді өздігінен. Керісінше ол күрделілесіп, шешу қиындап кетуі мүмкін. Сол үшін де осындай ұлттық деңгейде, тіпті болашақта айтып отырғанымыздай өңірлік деңгейде осындай құрылтай арқылы ширатып, таратып, мәселесін талқылап, былайша айтқанда бір ой елегінен ортақ өткізіп, бір ортақ шешімдер тауып отыратын институтқа айлануы мүмкін дейсіз ғой. Онан кейін қазір енді классикалық партиялар, біздің түсінігіміздегі қазақстандық классикалық партиялар болашақта өзгеруі мүмкін. Яғни жалпы халықтық деген партия болмауы мүмкін болашақта. Сондықтан жалпы халықтық болмаса, демек ол бір нүктелі партиялар дейді. Онда әр салаға, мысалға, әр неге, мысалға, жұмысшыларды қорғайтын мүмкін, жасылдар мысалға болуы мүмкін, бөлек, кәсіпкерлерді қолдайтын бөлек болуы мүмкін. Бүкіл халықты қамтитын бір партия болмауы да мүмкін. Болашақта 40 жыл, 50 жыл мүмкін. Сол кезде құрылтай баланс ұстауға көмектеседі. Себебі әр партия ол кезде өз мүддесін қорғайды, өз сайлаушылардың құқығын қорғайды. Ал құрылтай бұл жалпы халықтыққа айналады. Әр кім өзінің пікірін айта алатындай. Бұл тікелей демократия. Олай болса, мысалы осы билікпен және халық арасындағы бір жаңа пікір алмасу алаңына айналған құрылтайымыз, былайша айтқанда өзінің сәтті тәжірибесін сәтті жүргізіп келе жатыр деп есептейміз ғой. Олай болса, құрметті көрермендер, бүгін біз ұлттық құрылтай тақырыбын осы араға дейін талқыламақпыз. Алдағы сандарда сіздерге ұлттық құрылтайға қатысқан өкілдермен де талқы ұсынуға
тырысамыз. Келесі бағдарламаларда кездескенше сау болыңыздар. Пердехан, талқымызға қатысқаныңызға көптен көп рахмет.